Руслан, анжу, тірсіңдер екен ғой. Тамақ жинаңдар сөйтіп. Мынандай заттар жинақ, так тамақ пісірейік. Ой, аға, қайда кетіп қалдың? Осы қанша күнге дейін шыдайды екенбіз. Мә, қасқырларды өлтірсе, аға. Қайда кетіп қалдың? Ей, сендер тағы да Roblox ойнап жатсыңдар ма? Мә, күні бойы осы Robloxтан көз алмайтын болдыңдар ғой. Бір күні соған кіріп кетесіңдер. Отвечаю айтамын сендерге. Құмаш аға, шілік кіріп кетпейтін шығармыз. Ой, аға, кіріп кететін болсақ, баяғыда кіріп кетпейміз ба? Сендер оны тура мағынада түсінбесеңдерші. Мә, барамыз ба? Бір 5-10 минут қана ойнаңдар, содан кейін ойнамайсыңдар. Вообще ойнатпай қоямын, түсіндіңдер ма? Ой, я бас. Ағам өзі ойнамаған соң кайфын түсінбейді де ма? Сол ғой, бұның кайфы бөлек қой. Біз қаяққа кетіп қалдық? Жоқ, суық қой не? Мә, суық. Тоқтаңызшы. Мына бір нәрсеге ұқсайтын сияқты. Біз 99 ойнап отыр едік қой. Ё-моё. Біз түсіп кеттік пе не? Ева! Тоқта. Бірақ қалай шығамыз? Бұл қаяқ? Білмеймін. Бірақ ойын ережесін білеміз ғой. Ева, костер тұр. О, балта. Мә. Ағаш табу керек бізге. Онда мен кеттім. Іздеу керек. Қалай кеттік. Не өмір сүрейік не болса. Уф, ағаш сындырайық енді. Жема! Шынымен тура сол ойындағыдай ғой мыналар. Ей, қараңдар, мен отын таптым. Мен аға, сен қарасай, мен баскетбольный доп тауып алдым. Ема, кеттік тән тез, ана неге жағайық? Түсіндір. Тастай салайын. Мә, шынымен. Кеттік, ема, жағайық енді. О, Е, 60% жанды. Кеттік. Кеттік, тағы 100 беттей. Мен сол балам табу үшін бізге заттар керек. Автомат! Автомат? Аға, қараңыз, пышақ. Пышақ? Пышақ. Енді мына қарулармен баланы құтқармадық па бірінші? Иә. Кеттік, туннель табайық онда. Бірақ қай жаққа барамыз? Бірінші базаға барып картаны көріп келейік. Картадан. Дұрыс, кеттік, жүріңдер. Так, 3 ағаш алдым. Енді мынаны салып. Мына 5 қана материал алып басып алсай. О, карта жасадық. О, карта шықты ғой. Қызық болып жатыр. Сонда мына жерде ма балалар? Мә, алыс қой. Енді не істейміз? Уақыт жоғалтпай бару керек енді. Иә. Салып қойып, бізге көмектесетін шығар. Оған да О, міне келдік. О, металл. О, металл алайық. О, қасқыр, өлтір. Ей, қаш. Ей. О, ет. О, етпен қыл шықты. Етті алайық. Пісіреміз. Аш енді анда кіріп. О, бала. О, бірінші бала. Құтқа түсіңсіз, рахмет. О, ішінде заттар бар екен. Иә. Көп ағаш. Бізге күн қосып берді, қараңдар, 9 күн. Біз енді 9 күн өмір сүрдік. Жарайды, сендер ары қарай жалғастыра беріңдер. Мен базаны құтқару... Мә, ет тауып кетші. Иә, мән жер. Мен кеттім. Базаны күзете берейін, сендер ары қарай жалғастыра беріңдер. О, суық. О, пистолет. Жемі. Жалғыз енді сен аш. О, пистолет. Маған да түсті. Кеттік. Түнде келе жатыр. О, темір. Жақсы болды ғой. Енді бұғыдан қорықпаймыз. Бізде фонарик бар. Сен оның бетіне түсірсең, қашады. Кеттік. Карта да жоқ қолымызда. Адасып кеткен сияқтымыз. Иә. Қасқырлар немесе алып қалды жалбы. Інжу, қайдасың? Інжу, ойнамай қойшы, шаршап тұр. Сол. Інжу. Е, тоқта. Ана бала қайда, Інжу қайда? Түнде батып кетті уже. Тоқта. Оларды бір адамдар алып кеткен сияқты. Кетсін неме, жабайы адамдар жүреді ғой. Кеттік, іздеу керек, бізге түсіп алшы.